Сәлеметсіздер ме, құрметті Ақтоғай ауданының тұрғындары. Бізбен бірге қонақта Ернұр Болатбекұлы Қанапиянов қатысып отыр. Бұл өте мықты маман, теолог. Жалпы бүгінгі қозғайтын тақырыбымыз жастар арасындағы мына діни ағымдарды қалай ажырату керек, жастар жалпы қандай бағытта қандай ақпарат алу керек, сол сияқты сұрақтарымызға жауап беретін боламыз. Ернұр, сізге бір қоятын сұрағым, жалпы мына жастар мәселесі бойынша қазіргі уақытта енді көптеген азаматтар дінге беті бұрылып бара жатыр. Оның енді жақсы жағы да бар, бірақ жаман жағы бұл басқа теріс ағымдарға кетіп қалмау керек. Жалпы сондай азаматтарға қандай кеңес бересіз? Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Ең алдымен мына нәрсені айтып кету керек. Қазір кезде соңғы жылдары, жалпы жыл сайын бұл нәрсе өсіп келе жатыр. Адамдар жаңағы әсіресе жастардың араларында дінге бет бұрып жатқан жастарымыз көп. Бұны кейбірлер жаңағы жаман, бұл дұрыс емес деп жатқандар бар. Яғни бұл барлығы ертең теріс ағымға кетіп қалады деген сияқты. Бірақ егер де жүрегінде иманы бар, егер тура жолда жүрген, дұрыс дінді ұстанып жүрген жастар көп болатын болса, ондай жерде жаңағы бұзақылық, ұрлық, зорлық, жаңағы біреуді алдау, ол нәрсе азаяды негізінде. Сондықтан да біз ең алдымен дұрыс бағытта жүрген өзіміздің жастарға, өзіміздің бауырларымызға бірнеше кеңестер бергім келеді. Соның ең біріншісі сіздерге айтарым, ең алдымен дін дегенді эмоция бар ғой, эмоцияның толығымен былайша айтқан кезде бір жерге ысырып тастап, таза салқын қандылықпен дінді ұстану керек адам баласы. Дін деген нәрсе бір эмоциямен ұстанатын нәрсе емес. Сол нәрсені білу керек. Себебі кей кезде адам баласы бір қатты эмоцияға беріледі, неше түрлі дінді бір қалай айтсам, сыртқы көзге қарағанда бір фанатик деп айтады ғой, сондай болып көрінеді. Бірақ дін деген ол нәрсе емес. Дін деген салқын қандылықпен, байыптылықпен, біліммен, жаңағы әр нәрсені өлшеммен ұстанатын Аллах тағаланың бізге жіберген өмір сүру қағидасы. Сондай болады. Ал эмоция деген не? Сіз эмоциямен егер бір дін ұстанатын болсаңыз, бүгін сізде мынандай бір эмоция болады, сіздің көңіл күйіңіз ертең басқа болады. Сондықтан да бүгін сіз дінді былай түсінесіз, ертең былай түсінесіз. Сондықтан да ең алдымен дінде салқын қандылық қажет. Неге айтып жатырмын? Себебі әсіресе мысалы биыл бір азамат ең алғаш ораза ұстап бастайды. Ораза ұстап бастайды, мешіттерге кешке жақын тараух намаздарына барады. Сол кезде өзі бір жақсы бір рухани сезімде жүреді. Ол барлық адамның басынан өтеді. Сол кезде сол рухани сезімді басқалармен бір бөліскісі келгендей болады. Яғни үйдегілеріне, жақындарына сол нәрсені былайша айтқан кезде айтқысы келеді. Сондықтан да бұл нәрсе не болады? Оның өзінің діни сауаты жоқ. Ол өзі енді ғана үйреніп жатыр. Бір нәрсені дұрыс, бір нәрсені бұрыс естіп алды да, соны не істейді? Өзінің жақындарына айтқысы келе бастайды. Бұл эмоция. Ертең уақыт өткеннен кейін соның бұрын ең алғаш істеген нәрселеріне өзі не істеуі мүмкін, өкініп қалуы мүмкін. Не болмаса жақындарына дінді қатты айтамын деп, жақындарын сол діннен қашырып алуы мүмкін. Жаман жағынан көрсетіп қалуы мүмкін. Сондықтан ең алғашқы негізгі бұл алғашқы кеңесім бірі, дінді салқын қандылықпен эмоциясыз түсіну керек. Уағыздарды да солай тыңдау керек. Және эмоцияға берілген уағыздардан не болмаса сондай бір радикал түрде сондай эмоцияға беріліп біреу уағыз айтып отыр, бүйтіп былай соны тыңдап, өзінде сондай кейіпке келтіріп қажет емес. Жасандылық жасамау керек. Көрдіңіз, жасандылық дегеніміз, былайша айтқан кезде адам бір қатты бір уағыз айтып отқан біреу тыңдап алады да, өзін соның формасына кіргізіп, мен де сондаймын деген сияқты жасандылық жасайды. Сол жасандылық жасап жүрген кезде уақыт өтеді, оның уақытша нәрсе ғой. Оның барлығы кетеді. Сол кезде өзі түсінбей қалады. Мен не істедім, қалай болдым деген өзінің жасандылығынан адам өзі шаршап кетеді. Сосын былайша айтқан кезде көп жағдайда байқап жатамыз, бір жыл, 2 жыл осы дінде жүреді, сосын не істейді? Мүлдем бір дінге суып кетеді адам. Неге десең, сол дінді салқын қандылық емес, тек қана эмоциямен ұстанғанның себебі, кесірінен деп айтсақ болады. Бұл бірінші кеңесім. Екінші кеңесім, әрине білім алу керек.
пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің хадисінде деп айтады, талабул илми фаридатун аля кулли муслим ва муслима дейді. Яғни білім алу ол әрбір мұсылман ер мен әйелге ол парыз дейді. Парыз. Яғни білімсіз жасалған құлшылық ғибадат, білімсіз оқылған намаз, ұсталған ораза, әрбір жаңағы діни рәсімдердің барлығы білімсіз жасалынатын болса, бұл өзінің негізгі кемеліне дұрыс жасалмай қалуы мүмкін. Мүлдем дұрыс қабыл болмай қалуы мүмкін. Не болмаса, дұрыс қабыл болғанменен кемеліне жетіп жасалмауы мүмкін. Осы сондықтан да білім алу керек. Білім дегеніміз қалай? Оны енді білім алу керек. Білім алу дегеніміз жаңағы сіз қазір оқып жатсыз, бір жерде студентсіз, ол оқуыңызды тастап, барып діни білім алып кету деген нәрсе емес. Қалай десеңіз, өзіңіз дінге, яғни бет бұрдыңыз, ұстанып жүрсіз. Мысалы, ораза келді. Оразада оразаға қатысты ораза қалай ұстанады? Қандай адам ораза ұстау керек? Қандай адам ораза ұстауға болмайды? Оразаны не нәрсе бұзады, не нәрсе бұзбайды? Оразаның мақсаты не? Ораза жаңа тек қана сумен тамақтан ғана тыйылу ма, жоқ әлде адам баласы өз-өзін тәрбиелеу ма деген секілді, соның барлығын оқып үйрену керек. Сол білім болады. Соның бәрін адам дұрыс білсе, ол не болады? Ол оразаны жақсы атқарылады. Ал ол нәрсені еш нәрсені білмейтін болса, ол жаңағы ойлайды, ораза деген мына жаңағы орысша айтқанда голодовка екен ғой. Жаңағы мен күнде ораза ұстап жүр екен ғой деген секілді. Ол уже ниеті дұрыс емес, іс-әрекет дұрыс емес болып, ертең жаңағы оразасы дұрыс болмай қалуы мүмкін. Көрдіңіз? Енді қабылдан білмейміз, бірақ дұрыс сырт формада дұрыс ораза болмай қалуы мүмкін. Көрдіңіздер ме? Бұл әр нәрсеге қатысты. Сондықтан да дұрыс өзіне қажетті деңгейде білім алу керек. Қажетті деңгейде. Сол нәрсені адам баласы білу керек. Мысалы, бір адам сауда жасайды. Сол саудамды мен енді адалынан жасам келеді. Ешқандай арам заттарды қосқым келмейді. Адал сауда, адал кәсіппен алысқым келеді. Біреулерді алдағым келмейді деген. Сол не істеу керек? Ол сол саудаға қатысты шариғи тұрғыдан дұрыс сауда қалай болады? Адамдардың ақысын жемейтін, біреудің жаңағы қалтасына қол сұқпайтын, сондай саудан қалай жасаймын деген, сол сауда жайында не істеу керек? Оқып, білмесе біреулерден сұрап, сол жайында біреулерден үйрену керек. Дұрыс көздерде, дұрыс жерден үйрену керек. Оны қазір келесін айтамыз, сол нәрселерді үйрену керек. Сол кезде ғана ол ертең саудасы ислами шариғатқа сай болады. Осы нәрсе жасау керек. Ал бізде қалай? Бізде көп жағдайларда адам мен намаз оқимын, мен дінді жаңағы өзім түсінемін, өзім ұстанамын, бірақ саудаға келген кезде жаңағы бейнамаз адамдарды алдауға болады. Жаңағы ол адам саудада жаңағы қалай айтсам болады, мен ең бастысы пайдамды көрсем болды, менің жаңағы деген секілді, мен біреуді жаңағы біреуге бір алдап сатып жатқан кезде де ең бастысы мен қалай айтсам болады, ол адам білмей қалды ғой, не болмаса ол адам өзі разы ғой деген секілді біреуді алдап жібереді, сосын өзінің жасаған сол дұрыс емес әрекетіне не істейді? Ақтау іздейді. Көрдіңіздер ме? Ол дұрыс емес. Осындай нәрселерді сол үшін дұрыс әрбір іс-әрекеттің несі қалай дұрыс жасауын керек, білу керек. Екі болма, үшінші білімді қайдан алу керек делеген кезде біздегі ресми дінді насихат жасайтын ресми сайттар бар ғой. Ең бастысы Қазақстан мұсылман діни басқармасынан бастап, муфтият .kz деген сайттан бастап, ары қарай әрбір қаланы, бас қаламыз Астана қаласы, үлкен мегаполис Алматы, Шымкент қалалары, Қарағанды қаласы, шығыстан бастап батысқа дейін әрбір облыс орталықты үлкен қалалардың барлық мешіттерінің өзі сайттар бар. Сол сайттардың кез келгеніне не істеу? Қазір енді сайттарға көп кіре беремін, бірақ дегенмен сол сайттардың ақпарат көзін көп алса болады. Екі, сол мешіттерге, сол қалалардағы орталықты, аудандық болсын, қарасты не бар? Инстаграм, TikTok, YouTube желілер, каналдар бар. Сол каналдарда жарияланатын нелер бар, жаңағы уағыздар бар, насихаттар, соларды тыңдау. Үш, сіз жеке бір мәселе бойынша сұрақ пайда болды. Мысалы, жаңағы сауда деген, жоғарыда айтқан, не істейсіз? Сол сауда жайында ақпаратты барып, сол өзіңіз тұрғылықты жеріңізде, мысалы, Жезқазған қаласы, Қарағанды қаласы, Астана қаласы, сол жердегі тұрғылықты ұстаз имамдарға барып, білікті маманына барасыз. Кез келген ол нәрсе білмеу мүмкін, барып маманнан сұрап, өзіңізге қажетті сұрағыңызға тұшымды жауабыңыз аласыз. Міне осылай жасалу керек. Ал Google-ға кіріп, жаңағы бір кез келген бір неге сұрағыңызды жазып, сол сұраққа мен жауап аламын деп, ертең әсіресе мына орыс тілді сайттарға кірген кезде, орыс тілді сайттардың басым көпшілігі біздің Қазақстан сайттары емес, шетелдік сайттар. Сол кезде сіз өзіңіз байқамай
теріс ағымды жасырын түрде насихаттап жүрген сол сайттарға кіріп солардың ақпарат көздерін алып қоюыңыз мүмкін. Басында ол жерде біреуді өлтір, жар деген нәрсе жоқ. Тек қана бастапқы нәрсе. Дінді қалай үйрену керек деген кезде діни негізгі сұрақтарға сол жерден сіз жауап аласыз. Сосын тағы да бір нәрсе болса, сіз сол сайтқа қайта-қайта әуес боласыз. Сол сайтты сақтап қоясыз. Сосын кез келген сұрақтарыңызды сол сайтта жазылған ақпараттардан ала отырып, сіз не істейсіз? Міне осы дұрыс екен деген ой келеді сізге. Сосын ары қарай сіздің біраз уақыт өткеннен кейін сіздің діни түсінігіңіз біздің айтамыз ғой, дәстүрлі ислам дейміз. Қазақстандағы ұстанып жүрген біздің өзіміздің ата бабамыздың ұстанған исламына сай, Абу Ханафи мазхабына қарама қайшы бір дінді ұстанып жүрген болып саналасыз. Сондай болып қалуы мүмкін. Сондықтан да ақпаратты да бір дұрыс жеріне алу керек. Негізі жастарға осындай бір негізі кеңес айтады. Жалпы жаңа сіз айтып кеттіңіз ғой, мына қандай да бір жас бала болсын, бір дінді ұстанған кезде, ол қалай айтса, өз-өзіне сана сезіміне және өзінің мына әдетіне қарай бастайды да, жақсы жағынан мысалға ұрдыққа да, тағы да басқа ойындарға да құмар болмай кету, сол сияқтыларға кетіп қалады. Қандай дін ұстанса да ол сонда дұрыс бағыттағы дін болса, ол сол нәрселерден арылу мақсаты сондай ғана ма жалпы? Енді жалпы бізде мынандай ғой, дін адамның адам біз немене тұрамыз? Бізде жан бар, сосын біздің тәніміз бар. Тәніміз біздің күнделікті немеге суға, тамаққа, витаминдарға біз денеміз қажет. Қажет витаминді өзіміз денеміз сіңдіреміз, қажет емес біз өзіміз не істейміз, не болады жаңағы, ағзамыз өзі шығарып тастайды. Ал тура сол секілді адамның руханияты біздің жанымызда бір нәрсеге қажет болады. Мысалы қажет. Сол кезде соның қажеттілікті өтейтін нәрсе не деген кезде көп адамдар іздей бастайды. Біреу мысалы бір іс-әрекеттерден іздейді. Мен жаман жолға түсіп кететін болып, жаңағы наркотикке, араққа салынып кететін. Ол азаматтар неге оған араққа біреу әуес болады? Неге ол өзінің арағын тастай алмайды? Сол арақ үшін семьясын жоғалтып жатыр. Балалар үйіне кетіп қалып жатыр. Өзінің жұмысынан да айырылып қалады. Көлігінен де, үйінен де, туған туыстарына абырой кетеді. Мысалы, сол бір арақтың кесірінен. Енді неге ол соны біле тұра, неге оны тастай салмайды? Себебі ол соған істеп тұр, өзінің денесі барлығы соған қалап тұр ол нәрсені. Бірақ оны ол бастаған кезде ол қандай мақсатпен бастады? Оның бір қажеттілік пайда болды оған. Оның денесі былайша айтқан кезде бір арақты бір басында талап етіп тұрған жоқ. Ол өзі ойында талап етіп тұрды. Ойында болды, яғни былайша айтқан кезде бір руханияты соны қажет етіп тұрды. Көрдіңіздер ме? Сондықтан да адамның негізгі руханиятын толтыратын нәрсе, біз мына енді теолог маман ретінде айтатын нәрсеміз дін. Яғни дұрыс ұстанған дін болса, адамның өзінің қажеттілігіне қарай өзінің руханиятын толтырады. Яғни өзінің Құдайға деген байланысын, адамның жаңағы мына біздің қазақша сөз бар, Құдайдан қорықпағаннан қорық дейді. Яғни ол адам ешкімге қиянат жасамайды. Ол адам ертең дұрыс бағытта жүрген азамат болатын болса, ол ата-анасына жақсы қарайласады. Ол сыныптастарына, ол жұмыстағы әріптестеріне ешқашан қиянат жасамайды. Біреудің артынан өсек аян айтпайды. Айтпау керек. Бірақ ол адам дінді ұстанып жүр, бірақ өсек аян айтып жатыр дегеніміз, оның ұстанған діні дұрыс емес деген сөз емес. Демек, ол әлі сол дінді кемеліне жетіп ұстана алмай жатыр деген сөз. Пендешілік деген. Сондықтан осылай біз түсінуіміз керек. Сондықтан адам баласының руханиятын азықтандыратын нәрсе бұл біздің негізгі дін деп айтсақ болады. Осы діннен табады. Бірақ дегенмен сол адам руханиятын дұрыс дінмен байланыстыра алса, ол кезде ол дін оны жақсылыққа жетелейді. Ал егер де соның өзінің байланысын қате бір теріс бағыттағы діни ағымдармен байланыстыратын болса, ол ертең өзін және де жақындарын қоршаған ортасына зиян келтіріп қоюы мүмкін. Яғни ол өзі ойлауы мүмкін, мен дұрыс жолда жүрмін, бірақ сол ойы өзіне, жақындарына, отбасына үлкен зиян келтіруі мүмкін. Бұл мысал ретінде айтайын, не себепті кезіндегі біздің осы дінді ұстанып жүрміз, дінде жүрміз деген азаматтар бізге ешқандай қатысы жоқ,
Сириядағы соғысқа кетіп қалды. Өзі кетті, әйелімен кетті, бала шағасымен кетті. Себебі не? Себебі ол ойлады, мен сол жаққа барам, менің дінім сол, мен жаңағы рухани байлығым сол жақта мен барып жаңағы нағыз ислами мемлекетке бара жатырмын деп сондай оймен кетті. Көп алданды, бірақ дегенмен сол жаққа кетіп қалды. Көрдіңіздер ме? Сондықтан да адамның мына ең алғашқы әлифбасы қалай басталса, дұрыс дінді ұстана алса, оны жақсылыққа жетелейді. Ал егер теріс бағытқа кетіп қалса, ол өкінішті ертең арты жақсы болмауы мүмкін. Жалпы мысалға мынандай бір жаңағы теріс діни бағытқа кетіп бара жатқан бір азаматымыз, мысалға бір жігіттің бір досы деп айтарлық, иә? Немесе бір танысы сондай бағытқа кетіп бара жатқан жағдайда не істеуге болады? Онда бізде жағдайлар өте көп болды. Ең алдымен сіз мысалы сіздің бір досыңыз, жақыныңыз бір ауырып жатыр. Сіз не істейсіз? Ол адамға барып өзіңіз енді алғашқы көмегін көрсететін шығарсыз, бірақ бірден не істейсіз? Дәрігерге шақырасыз, больницаға апарасыз, не болса дәрігер шақыртып, скорыймен соның больницаға жеткізесіз, жедел жәрдеммен. Сіз өзіңіз енді негізгі алғашқы көмегін көрсеткенмен, бірақ негізгі мамандарына тапсырасыз. Тіпті біздің ол адамның жанын былай тұрсын, біздің өзіміздің теуіп жүрген көлігіміздің өзін не істейміз біз? Мысалы, сіз бір көлігіңіздің бір жерде дұрыс емес сынып қалса, не істейсіз? Сіз менен сұрайсыз, мынандай бір қай жерде бір жақсы маман бар екен. Жөндейтін адамдар көп, бірақ сіз маманды іздейсіз. Яғни мықтысыз, сіз кез келген жаңағы шыққан бірінші СТО-ға апарып, көлігіңізді сол жерде жөндете салмайсыз. Сіз сұрайсыз, мынау қандай екен, мынау біле ме екен, оның жаңағы бұрын кімдердің көліктерін жөндеген екен, таныстарыңыздан сұрайсыз, немені ана кісі қалай істейді екен, жақсы істей ма, сапалы істей ма, өз ісінің маманы ма нағыз деп. Неге? Сіз жаныңыз ашып бара жатыр темірге, көлігіңізге өзіңіздің. Ал бірақ біз, енді ол көлік қой, ал бірақ біз адамға келген кезде, біз сол кезде бір білмеймін, жанымыз ашмай қала ма, не болмаса оған дұрыс бір бағыт бере алмай жатамыз. Яғни адасып, не болмаса теріс бағыт кетіп жатқан кезде оған жайбарақат қарап, не болмаса ол өзі білсін деген секілді тастап жібереміз. Яғни олай жасаған дұрыс емес. Әрине, егер сіз оның жақыныңыздың, сіздің жолдасыңыз болса, сіздің туысыңыз болса, жаңағы не істеуіміз керек? Бірден маманға жүгінуіміз керек. Жай маман емес, яғни жаңағы көлік жөндеген секілді кез келген маман емес, не мықты қандай маман бар екен. Менің баламда осындай бір проблемалар болып жатыр. Мен айтқан сөзім түсінбей жатыр. Деп бір мысалы сіз бір елді мекен тұрасыз, сол жердегі бір имам мешітке барыңыз, ол мешіттің имамы сізге көмектесе алмады. Демек ешкім көмектесе алмайды деген сөз емес. Сіз маманына барған жоқсыз. Демек бір алыста бір маманы бар шығар, сол маманына барып, қоңырау шалып, онымен балаңыз кездестіріп, балаңыздың былайша бойындағы вирус болуы мүмкін, балаңыз. Соны жөндейтін, соған бір сол вирусты бойына алатын, соған балаңызға дұрыс ақпаратты беретін маманмен жолықтырып, сол маман екеуіне былайша айтқанда не істейді, жолықтырып, солай емдеуіміз керек. Сол кезде ғана сіздікі нағыз жанашырлық болады. Ал жаңағыдай кез келген біреуден сұрап, ешкім көмектесе алмаса, енді мен қолымда барын істедім, ешкім көмектеспеді деген ол шын жанашырлық болмайды. Ол жасандылық болып саналады. Сондықтан да ең алдымен осы сіз жолдасыңызда сондай бір белгілер пайда болса, міндетті түрде бірден сол маманмен жолықтыруға тырысуыңыз керек. Өйткені және де сіз жолдасына бір жанашырлықты танытуыңыз керек. Шынымен де сіз оған жаныңыз ашып тұрғандығыңыз, ол бауырыңызға сіз шын көмек қолын созуға даяр екеніңізді көрсетуіңіз керек. Сөйтіп сіз мысалға бір адамды ғана емес, бір отбасыны мысалға, тағы да басқа адамдарды сақтап қалуыңыз мүмкін. Сондықтан да, жастарға сондықтан қандай кеңес беруге болады жалпы? Жастарға осы бағытта мен ең алғашқы айтатын келем, жаңа жоғарыда негізі 3 кеңесті айтып кеттім ғой. Тағы да қосымша досың туралы. Досы жайында айтайын. Егер де сондай бір жағдай болатын болса, бірден досыңызбен сөйлесіп, сіз маман болмауыңыз мүмкін, сіз досыңыздағы бойындағы бір қателіктер көрмеуіңіз мүмкін.
сіз досыңызды сол маманына жүгінуіңіз керек. Яғни кез келген орталықтар, кез келген қалада дін істер басқармалары бар, дін мәселелерін зерттеу орталықтары бар, сол жерде теолог мамандар бар, солармен жолықтырып, кездестіріп, сол амал жасауымыз керек. Не болмаса кез келген ауылдық елді мекендерде, облыс орталықтарында, қалаларда мешіт имамдары бар. Білікті қазіргі кезде кез келген әсіресе қалалық жерде барлық имамдардың барлығы әрбір мешітте мықты имамдар бар, ұстаздар бар. Солармен жолықтырып, солармен кездестіріп, мына осындай жағдай болып жатыр түсіндіріп, соны жолықтырып түсіндіру керек. Бұл екінші. Үшіншіден, сіз шынайы бір жанашырлығыңызды көрсетіп, мына онымен былайша айтқан кезде ұзақ түрде не істеуіміз керек, бір көмек қолын соза білуіміз керек. Бірақ сіз маман болмаған жерде, ол қазір дін болып тұр бұл жерде, сіз онымен діни тұрғыдан сөз таластыруыңыз керек. Өйткені сіздің егерде біліміңіз жетпей қалатын болса, сіздің келтірген аргументіңіз оның аргументінен төмен болып, оныкі мықты күшті болып кетсе, сіздің санаңызға мынандай бір ой келуі мүмкін. Менікі дұрыс емес екен, оныкі дұрыс екен, оны ұстанған жол дұрыс екен, демек мен адасқан екем. Енді оның жолымен жүру керек екен деген ой сана келіп қалуы мүмкін. Яғни күмән келіп қалуы мүмкін. Сондықтан да міндетті түрде осы әрекеттерге әрекет жасаған дұрыс болады. Тек қана мықты бір білетін теологтарға, білімді азаматтарға жүгініп, тек қана солармен бірге ғана жұмыс атқару керек. Өзің айтуға болмайды, сенің ұстанып жатқаның дұрыс емес деп. Енді біліміңіз жетпесе, сіз оны айтасыз, бірақ сіздің айтқаныңызға, біздің бір сұрағыңызға, не болмаса, сіздің бір сұрағыңызға ол 10 түрлі жауап айтуы мүмкін. Сол кезде сіз өзіңізді мен ешқандай көмектесе алмаймын, мен нәрсені білмеймін деген секілді ойға келуі мүмкін. Не болмаса, сіздің араларыңыз мүлдем суып кетуі мүмкін. Болды. Сіз онымен араласпайсыз, ол ертең өз бағытымен кетеді. Сондықтан да жолдастарыңызға, жақындарыңызға айтарым, сондайды бір бағытқа кетіп қалатын болса, кетіп бара жатқан болса, бірден тоқтатып, маманмен сөйлесіп, мысалы мектепте сондай жағдай болса, бірден сынып жетекшісіне, мектептің психологына бірге барып, сондай жолыққан жақсы болады. Не болмаса, жаңағы ата-анасыңызды танысаңыз, ата-анасына бірге барып сөйлесу керек. Бұл жанашырлық. Бізде көбі ойлайды ғой, жоқ, мен мұғалімге айтсам ертең ұят болады, ата-анасына айтсам ертең ұят болып кетеді. Ертең сол кезде сол бала бір жамандыққа ұстанып жүрген, діні үшін, дінді дұрыс түсінбегендік үшін бір басына бір іс келіп, қиындыққа душар болса, ертең жақындары, анасы келіп сіздің жағыңыздан алады. Сен білдің ғой, неге мен айтпадым, менің балам осындай жасап бара жатқандығын. Басқа жаққа кетіп бара жатса, сен білдің ғой, неге сол дер кезінде айтпадың? Не болмаса сіз сол кезде айтсаңыз, мен білгем, бірақ сізден айтуға ұялдым десеңіз, сіздің соның анасы сізді кешіре ме? Енді сіздің жолдасыңыз, ол сіздің де анаңыз ғой, сол кезде сізді кешіре ме? Сол кезде сол артын бағып білу керек. Осы нәрселерге абай болу керек. Жақсы. Менің ойымша өте көп ақпарат алдық жалпы. Өте қажет ақпарат екен. Жастарымыздың айтар мысалы көптеген кеңестер де берілді. Жалпы басқа бағытқа және діни ағымдарға тек қана ресми ақпараттарға ғана сену керек деген мысалға өзім тұжырымға келдім. Сондықтан да қандай да бір сұрақтарыңыз болса, жаңа Қаражал ауданына мысалы ақпарат беріп жатырмыз ғой. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, сіздер тікелей сұрақтарыңызды қойып бізге айта аласыздар. Жалпы комментарийге жазсаңыздар, және қандай да бір бағыттағы тақырыптар болып жатса, оны бізге тікелей жазып, немесе комментарийге жазсаңыздар, біз сол тақырыпты ашуға тырысамыз. Сол барлықтарыңызға рахмет. Жалпы ақпарат өте мықты болды. Мен өзім кейбір нәрсені өзімді білмей жатқан ақпараттардың өзіме былай қанағаттандыратындай мысалға ақпарат алдым өзіме жалпы. Ернұр, сізге рахмет айтам. Бүгінгі жалпы эфиріміз өте мықты, өте ақпарат өте көп болды. Жалпы кеңестердің барлығы толықтай қазіргі уақытта комментарийге тағы да немеге жазатын боламыз, тағы да бөлек ақпарат ретінде. Сондықтан да сұрақтарыңыз болса жазып отырыңыздар. Барлықтарыңызға рахмет. Келесі кездескенше, келесі эфирге дейін сұрақтарыңызды жазып жіберіңіздер. Жақсы, рахмет. Сау болыңыздар.